балгер банкрот қылды қарағанды тұрғыны 12 миллионнан астам теңгені белгісіз балгерге беріп жіберген бір қызығы полиция қызметі қызмет құны қымбат балгердің ер адам болып шыққанын айтты 41 жасар әйел әлеуметтік желеден тегін бал ашу жайлы жарнама көрген алайда тегін деген жайғаны сөз болып шықты ақша арнай шамдар мен рәсімге керекті заттар үшін қажет болған ақырында қарағанды тұрғыны бірнеше қабылдауға бас аяғы 12 миллион 266 тенге теңге жұмсаған көлемді сомманы көлеңкесін көрсетпеген балгерге неге бергені жасырын қалды ол жайлы полиция кейінірек мәлімдеме жасайтынын айтты бағымды ашам деп бал аштырған әйел ештеңе өзгермегенін сезіп шикілік байқаған жетінші желтоқсан күні киров полиция бөліміне арыз жазған үш күннен соң құқық қорғаушылар жарнама иесін тапты тылсымға емес алаяқтық қыр сырға ие жан 23 жасар ер адам болып шықты қазір оның ұқсас қылмыстарға қатысы бар жоғы тексерілуде